Алматы мемлекеттік көлік және коммуникациялар колледжі. Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Мен Дәулеткелдинова Салтанат Нұрлыбекқызы, теміржол құрылысы жол және жол шаруашылығы бөлімінің арнайы пән оқытушысымын. Құрылыс жұмыстарына арналған машиналар мен механизмдер пәнін бастаймыз. Сабақтың тақырыбы қиыршық тас тазалайтын РМ 2002 машинасы. Сабақтың мақсаты РМ 2002 машинасының құрылымымен және жұмыс істеу барысымен танысу. РМ 2002 теміржол көлігі. Ол қиыршық тасты әртүрлі ластанулардан және басқа да фракциялардан тазартуды орындайды. Күрделі теміржол учаскелерінде жөндеу жұмыстарын орындау үшін өте қолайлы. Қиыршық тасты тазалайтын РМ 2002 машинасы өте жоғары өнімділікке ие. РМ 2002 жұмыс істеу принципі алдымен рельс шпалды торларын белгілі бір биіктікке көтеру жүзеге асырылады. Содан кейін қиыршық тас балласты кесіледі. Одан әрі алынған қиыршық тас тазалау үшін арнайы құрылғыға түседі. Бұл құрылғы бір-біріне тұйықталған екі таспа болып табылады. Сыртқы беті тұтас таспа болып табылады, ал ішкі беті тор түрінде болады. Қиыршық тас ішкі тор лентаның ұяшықтары арқылы өту әдісімен тазартылады. Тазаланғаннан кейін ол ұсақталып, балласт призмасына қайта тегістеледі. Оны қорғау үшін әртүрлі материалдарды төсейді. Содан кейін жаңа топырақты төсеу орындайды. Бұл РМ 2002 машинасы қиыршық тас балласт қабатына тазарту және жаңартуға ілеспе барлық қажетті операцияларды жасайды. Енді РМ 2002 машинасының құрылымына назар аударайық. 1. Автотіркеу, 2. 20 және 28 басқару кабиналары, 3. 17 дизель агрегаттары, 4. 22 және 23 өндіру, бөлу және біріктірілген тазалау станциясының рамалары, 5. электр жабдықтары, 6. 25 және 31 қабылдау бункерлері, 7. қазу құрылғысы, 8. 10 және 12 конвейерлер, 9 және 24 таза қиыршық тас жиналатын жер, 15 және 14 қоқыстар жинайтын бөлім, 18 бұрылманы түсіру бөлшегі, 32 таза қиыршық тас жинағыш құрылым, 11 және 13 діріл электрі, 16 сорғы станциясы, 19 ластағыштарды тасымалдауға арналған арнайы жылжымалы құрам, 21 және 26 жүру арбалары, 27 жол астындағы арқалықтарды тасымалдауға арналған контейнер, 29 жол астындағы аралықтарды монтаждауға арналған кран, 30 қолмен басқару аспабы, 33 жоспарлы соқа. Міне, РМ 2002 машинасының толықтай құрылымымен танысып шықтық. 33 құрылымнан тұрады екен. Енді жұмыс істеу барысын көру үшін назарларыңызды видеоға аударсаңыздар. Видеода көріп отқандарыңыздай рельс пен шпалды көтеріп, астындағы қиыршық тастарды жинап жатыр. Құрылымдар арқылы жұмыстарды басқарып отырады. Қиыршық тастарды екіге бөледі. Тазасын бір бөлек жинайды, сеткадан қарап отырсаңыздар илегендей. Екінші қоқыстарын бөлек шетке қарай лақтырып төгіп отырады.
қиыршық тастарды қайтадан тазалап, жолға төсеп, шпал астына нығыздап жатыр. РМ 2002 машинасының жұмыс істеу принципі. РМ 2002 қиыршық тас тазалағыш жол машинасын пайдалану теміржолды күрделі және орташа жөндеуге экономикалық шығындарды едәуір төмендетеді. Бұл тек жоғары өнімділік пен жақсы техникалық сипаттамалардың арқасында ғана емес, сонымен қатар баластық қабатын жасалған қиыршық тасты тазарту мен қайта қолдану арқасында қол жеткізіледі. Осымен РМ 2002 машинасының құрылымымен толықтай танысып шықтық. Бүгінгі сабағымызды қорытындылау осы Google сұрақтары арқылы алынады. Google сұрақтарының сілтемесін осы видеоның астында қалдырамын. Жаңа сабағымыздың дәрісі және үйге берілген тапсырма Білім KZ сайтында жүктеліп тұр. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау